бақытты өмір сүрейік қазақ елі. Роза апай, суретке түсуге бола ма? Ойбай, болады. Сен жасың нешеде? 8-ге. 8-де мектепте қай класста? 3-ші. Қалай оқисың? Жақсы. Жақсы оқисың ба? Ай, молодец. Сендер семьяңмен қыдырып жүрсіңдер бұл жерде? Маманы шақырып келе ғой. Мама! Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Наурыз берекесі. Ой, сізді көру бір арманым еді теге. Енді міне көріп алыңыз. Ей, мынау не деп жатыр мынау? Мынау нешеде жасы? 3-те. 3-те ме? Тура мен немерем сияқты екен. Сізбен фотоға түссек. Келіңіздер, ойбай, біз күнде кездеспейміз. Көп балалы анасыз, жолдасыңыз қайда? Мен жолдасым онкологиямен ауырғаннан кейін тастап кетті. Сізді тастап кетті ме? 4 баламен тастап кетті мені. Масқара, 4 баламенен. Енді биылғы наурыз менің ойымша ерекше болады. Сондықтан мен сіздерге осы наурызда бір сыйлық берейін деп тұрмын, қалай қарайсыз? Ой, керемет қой. Сюрприз ол. Сюрприз болғанда қандай сюрприз? Міне, Қаракет қорынан сізге, бала шағаңызға өмір сүретін, бақытты болатын үйіңіз. Жыламаңыз. Қуаныштан ғана жылаңыз, қайғыдан жыламаңыз. Міне балаларыңызбенен енді 22 наурызда осыны жақсылап осы үйде отырып тойлайсыздар. Қандай бүгін күн ерекше? Қаракет деген қор бар, білесіз. Қиыншылық көріп жатқан аналарға, отбасыларына ылғи да көмек көрсетіп жүреді. Тек қана қуанышқа ғана жылаңыз. Ең жақсы көретін әншім ше. Ой, рахмет сізге. Көп рахмет. Бала кезімнен армандағанша. Мен бақытты әншімін, осындай көрермендерім бар. Сіз Қаракет қоры жасай берсін. Өмірде бар жақсылық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай өзгерістен кейін өміріңіз жазылып кетесіз. Балалар үшін өмір сүру керек ең бірінші. Мама, үй берді, Қаракет қоры, үй берді маған, үй берді. Үйлі болдыңыздар. Иә, мама. Әнші Роза Рымбаева. Роза, көп рахмет әке. Апа, тек қана қуанышқа ғана жылаңыз. 1652 баспана Қаракет қорының атынан. Наурыз мерекесі осындай міне жақсылық әкеліп жатыр елімізге. Наурыз күндегі жердің түриге бауыры жалап Құрметті қазақ елі, наурыз мерекесі кезінде осындай жақсы игілікті істер көп болсын. Ешқашанда біздің балаларымыз, біздің аналарымыз жыламасын. Тек қана қуанышқа дастархан жайылсын наурыз мерекесінде. Осындай игілікті істеріңіз үшін Қаракет қоры сіздерге үлкен рахмет, бүкіл қазақ халқының атынан рахмет айтамыз. Осы отбасының бақыты үшін сіздерге үлкен рахмет. Өздеріңізде бақытты болыңыздар. Қаракет, халықтың